Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын құрамада қолжетімді керемет салаттың рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, бірге жасап көрсеңіздер болады. Қажетті қияр мен қызанақты алдын ала жуып тазалап аламыз, сонан соң қиярды теңдей 4 бөлікке бөліп, ұзыншалап турап дайындаймыз. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойды ұмытпаңыздар, себебі алдағы уақытта түрлі пайдалы, дәмді, оңай дайындалатын рецептермен бөлісетін боламын. Келесі кезекте қызанақты да турап, ортасындағы сулы бөлігін алып тастаймыз да, етті жерін ұзыншалап турап дайындаймыз. Толық құрамды описание бөліміне жазып қалдыратын боламын, сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Жартылай қақталған шұжықты пайдаландым, егер сіздер шұжықты ұнатпасаңыздар, піскен сиыр етін немесе тауық етін пайдалансаңыздар болады. Шұжықты да ұзыншалап турап дайындап аламыз. Ыдысымызға салып, үстінен консервіленген жүгері қосамыз. Шамамен 3 ас қасықтай майонез қосып, жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Осымен біздің салатымыз дайын болды. Өте оңай, небәрі 5 минут уақытта дайын болады. Керемет, дәмді, ерекше салаттардың бірі. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желі арқылы достарыңызбен бөлісіп, каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоссаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет, ас болсын!